лайк басқандан неге аясыздарың? Саусақтарыңыз 10 тонна болса да бисмилла деп көтеріп лайк басып бермейсіздер ме? Комментарий жазып. Қазір біздің билік халықпен ойнап отыр. Кәдімгі ойнап отыр, анық байқалады. Семейдегі орман өртінде де, мынау Ақкенттегі анау үй өртенсе де, топан су басса да, аспаннан ұшақ құласа да, бірдеңе болса да, әйтеуір халық өзін өзі ем деп, халық өзін өзі асырап, халық өзін асырлап жүреді. Анау Қазақстан халқына деген бір қор құрылып еді. Оның ақшасы қайда екені белгісіз. Анау Фантомас бар ғой үлгі, соның басшысы болған. Сол қайда кетіп қалды, өзі көрінбейді де мысалға. Бұндай сұрақтар көп та, қайда бұл деген? Бір жыл бұрын тұңғыш президент күні 1 желтоқсан алынып тастаған мерекелік атаулы күндер тізімінен. Кеше сол күнге қайта қосылыпты. Иә, кеше қайта қосылды. Сонда бұл не масқара болдық? Сосын күн мен мына нәрсе өзім түсіне алмаймын, білмеймін қалай екен. Назарбаев 1991 жылы 1 желтоқсанда тұңғыш президент болдым дейді. Тәуелсіз Қазақстанның дейді. Тәуелсіз Қазақстан 1991 16 желтоқсанда құрылып отыр. Сонда қалай тұңғыш президент болады? Ол 1 желтоқсанда екен, ана 16 желтоқсанда болады екен. Қайшыда логикаға келмейтін нәрсе. Абсурд. Біздің қоғамда осындай парадокстар көп. Міне, сол күнді қайта жаңғыртып жатыр. Бұл халықтың ашуын келтірмей ме? Кешегі қаңтар оқиғасында жанынан, бауырынан айырылған отбасының қытығына тимей ме? Бұл 220-ға жуық марқұмның әруағын күңірте емес пе? Білмеймін, қалай айтатын. Мен үшін өткенде Невскийдің ескерішінің Алматыда қойылуы менің рухымды таптаған, менің тәуелсіз мемлекетіме түкірген, менің түңіліп кеткен бір күнім болды. Ауыр күн болды мен үшін. Досаевтың өзі бар басты. Иә. Өмірі ұлттық есі шығып тұратын, ескі жиналыстарға келмейтін, конференцияларға келмейтін Досаев барып сол жерде ескер жасап мен сылдыр шақ бірдеңелерді мойнына тағып алып тұрды. Міне, жеткен жетістігіміз. Кешегі қаңтар оқиғасында қаза тапқан кейбір азаматтарды террорист деп үкім шығарғанын көзіміз көрді. Тіпті жерлеп тастаған адамды қазып алды да. Бұл қасірет екенін білеміз. Тарих енді қашанда бұл нәрсені тарих парақшаларына қашанда алдымыздан шығып тұратын ақиқат. Өзіңіз жалпы сол кезде әлеуметтік желіде бір мінез көрсетпедіңіз. Көпшілік сізден күткендей болды. Өкінішке қарай қаңтар оқиғасында мен елде бола алмадым. Бірінші. Екінші, мен келген кезде 17 күні келдім мен, ол кезде жол ашылды. Қаңтар оқиғасында халықтың ортасында бола алмадым. Егер мен сол кезде елде болғанда, сөзсіз алаңда болатын едім, анық. Ал әлеуметтік желіге сөз жазбадым емес, мен жаздым. Неге бұл себебі болды деп 3 қаңтар күні жаздым мен. Осы батыста болып жатқан оқиғаларға оны көрдім. Мен мынаны айтқым келіп тұр. Адамдарды бағанағы террорист деп жап жас 20 жасар балаларды қайтадан қасып нетіп алып көріне сол кезде. Былай ғой, маған анау сәби Айкөркем деген 5 жастағы қызды атып кетті ғой. Сол қыздың жаны батады. Қаңтар оқиғасында сізде менде атылып кететіндердің біреуі болатын едік. Қаңғыған оқ сізде менде атып кетуі мүмкін еді. Тию мүмкін еді. Стрелят без поражения деді ғой, иә? Ондай сөз қалды ғой тарихта. Қазір ешбір жерде жоқ екен. Интернетті алып тастапты. Өткенде мен бір іздеп көріп едім, жаңалықтардан қиып тастаған жоқ. Бірақ бұл тарих қой. Бұл ертең бағаланады. Аяусыз бағаланады. Тарих деген ол керемет нәрсе. Тарих хан бол, қара бол, би бол, батыр бол, жүзің бар, түрің бар демейді. Аямайды. Тарих жазалайды. Тарихшына бағасын береді. Бірақ қаңтар оқиғасы халықтың жарасы. Бұл ешқашан жазылмайтын анық. Қанша адамның ортасы, шаңырағы ортасына опырылып түсті. Асыраушыларынан айырылды. Әлі күнге дейін осы террористердің соты болып жатыр. Мынау Азаттық радиосына қарап отырмын. Мынау Есдәулет Қызырбекұлы деген жігіттер бар, мынау Күлтегін Аспанұлы деген жігіттер бар, қазір жақсы журналистер. Осы нәрсені барып жүріп айтып жүр. Бұл қазақтың бір үлкен проблемасы болып тұр ғой, мәселе. Бұның бағасы қойылады. Бірақ мен бір нәрсені айтқым келеді.
сол 20 мың террорист қайда екен деген бір сұрақ тұрады менде. Қалай келіп, қалай кетіп қапты деген. Сосын ана кеше әуежай басып алған бесеу бар ғой. Әуежайды басып алып, бұл не деген керемет. Қолдарында түгі жоқ, қару жоқ, бесеу барады әуежайды басып ала салады екен. Ал әуежайды күзетіп тұратын әскер бәрі тастап қаша салады екен. Сұмдық та, өте керемет нәрселер. Осындай нәрселерге қарап отырып, өзі мен жындымын ба? Әлде қоғам ақылды ма деп қаласың, түсінбейсің. Ал кешегі 5 журналистке рақымшылық жариялану керек. Егер билік 2 қаңтар қайталанбасын дейтін болса, халық бұны ойнамау керек. Ахмет Байтұрсын әкем айтады. Адамдық диқаншысы болып қырға шықтым дейді. Суы жоқ, тауы жоқ, көлі жоқ. Құм шөл далаға шықтым дейді. Бірақ қайтпаймын дейді. Адамдық ұрығын шашам, оқтам тоқтам дейді. Менің де мінезім, Құдай тағала маған берген мінезі, қайтпас қайсарлығым бар, Аллаға шүкір. Осы мінезіммен мақтанам. Бұл менің бір ерекшелігім шығар. Күресім. Менің ата-бабам да атты ғой. Менің ата-бабам сорлап қалды ғой, ұрпақ қалмады ғой, біздің ұрпақ деген кетті ғой мысалға. Біз эксперимент болдық қой ұзақ уақыт. Енді мен мына заманда ата-бабамның кегін қайтарғым келеді. Бірақ мен кегін қару-жарақпен қайтара алмайтыным анық емес. Оған қолым да жетпейді, күшім де жоқ. Мен біліммен қайтарайыншы, ата-бабам 9 тілді білсе, Алихан, мен неге 9 тілді білмеймін? Мына заманда соған ұмтылуым керек. Адам мінез қою керек. Ұша білген қанатқа дүние кең. Адам еңбектену керек, қарекет қылу керек, алға жету керек. Бүгін Қазақстанда кімнің фамилиясында оф, еф, ин бар, сол мен үшін христиан, мен үшін славян. Сол христиан славянға қызмет етіп жүрген адам. Мысалға, менің көк паспортымда Тоқтарбай деп жазылыптыр. Мен ләзаттанам. Әсіресе, ана шетелге барған кезде, ана паспорттық бақылаудан өтесің ғой. Сол кеденнен өткен кезде анау құжатыңды берген кезде қарап оқиды Тоқтарбай, ана сенің қа деген әрпіңе аксент түсіріп тұрып, соны қиналып тұрып оқиды. Ләзаттанам. Мысалға мен ғалым ретінде шетелдік қаншама конкурстарға қатысам, менің аты жөнім Тоқтарбай деп тұрады. Менің басқа ұлт екенім түсінікті. Егер менің фамилиямда Тоқтарбаев болатын болса, Николай Петров Васильевтен айырмашылығым жоқ. Мен славян деп қарай салу мүмкін. Өйткені стереотип бар қалыптасқан. Оф, эф, ин болатын болса, ол славян, ол орыс деген сияқты ұғым қалыптасып кеткен. Мысалға Джугашвили дейтін болса, сіз оның тау халқы грузин екенін біліп отырсыз. Мекаян десе армян екенін біліп отырсыз. Өмер оғлы, Ферхат оғлы десеңіз, оның Әзербайжан олдығын білдіңіз. Аминзаде Расулзаде Әзербайжан түрік екенін біліп отырсыз. Е? Ким Син дейтін болатын болса, кәріс екенін біліп отырсыз. Син Зипин десеңіз, Қытай екенін біліп отырсыз. Әр ұлттың өзінің иісі, бояуы, реңі шығып отыр. Ал қазақ оф, ин, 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 ин